Бүгін мәжілістегі үкімет сағатында Ахметов бастап, министрлер қостап, парламентариядан сыны естіді. Мәселен, мәжіліс төрағасына экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Досаевтың депутаттарға деген ықыласы ұнамайды. Сказать, что перебиваю. У меня просьба к вам. Вы вот эту комплементарность в нашем национальном стиле оставьте там для застолий. Ваке, баке. Если обращаетесь к депутату, по имени отчеству, хорошо? Кешіресіздер. Ал Төлеш Кенжин бюджет жоспарлауда қаражат игерілмеуін болдырмаймыз деген үкімет былтырғы уәдесін орындамады деп премьер-министрдің өзіне шүйлікті. Прошлой осенью во время... Былтырғы күзде бюджетті талқылау мен нақтылау кезінде сіз бізге бюджеттің атқарылуын жеке қатаң бақылауда ұстаймын деп сендірдіңіз. Алайда жыл өткен соң мәселенің шешілмегенін көріп отырмыз. Тіпті игерілмеген қаражат сомасы көбейіп, 160 миллиард теңгеден аса сомаға жетіп отыр. Соңғы бірнеше жылда осыншама соманың игерілмей қалуы парламенттің есінде жоқ. Достигла свыше 160 миллиардов тенге. Ахметов тағыда сендіргендей бағдарламалардың орындалуына жауапты жетекшілерді жазалау, жағдайды түзеуге тиімді ықпалын тигізеді. Были наказаны вице-министры. Игерілмеген бюджет қаражаттарына жауапты вице-министрлер жазаланды. Бір қатар облыс әкімдерінің орынбасарларын жауапқа тартуға ұсыным жолданылып, шара қолданылды. Жиыны шамамен 10 шақты жауапты мемлекеттік қызметкер мен шенеуніктер жауапқа тартылды. Служащих получили строгие выговоры. Саясаткер әрі экс-сенатор Уәлихан Қайсаровтың айтуынша, бұған дейін билікте болған үкіметтердің барлығы да осындай қысымнан өтті. Ешқайсы лайықты отставкаға кеткен жоқ. Себебі оларда әрекет еркіндігі жоқ, команданы премьер-министр түзе алмайды. Тек жоғарыдан берілетін сансыз тапсырмалармен шырмалып қалған дейді. Қоғам мен экономиканың шынайы проблемалары талап етіп отырған түйткілдерде емес, жоғары жақтың тапсырмаларын ғана орындауың керек. Екіншіден қажетті кадрларды өзің таңдай алмайсың. Міне осы екі негізгі фактор үкіметтің аяғына тұсау. Әзірге осы факторлар жойылмайынша премьер-министр мен кабинет мүшелері мың жерден білікті маман болса дағы Қазақстанда ешқандай үкімет тиімді жұмыс істей алмайды. Депутаттар да үкімет мүшелеріне тісін батырғанымен, түптеп келгенде министрлер кабинетінің жұмысын мүлде жоққа шығара алмайды. Себебі заң шығарушы биліктің де тағдыры алдыңғыларынікіне ұқсас дейді.